Қарағанды қаласы биылдың 10 айында әлеуметтік экономикалық дамуда жоспарлы істерге қол жеткізіп, нәтижелі көрсеткіштерді межелеген. Әсіресе өнеркәсіп, ауыл шаруашылығындағы өнім көлемі, ірі және орта кәсіпорындар өнімділігі өткен жылмен салыстыра қарағанда айтарлық ұлғайған. Қалалық әкімдікте өткен аппараттық жиында қаңтар-қазан айларындағы әлеуметтік экономикалық дамудың алдын ала қорытындылары талқыланды. Аппараттық кеңесте қалалық экономика және қаржы бөлімінің басшысы жалпы қала дамуының негізгі көрсеткіштері оң нәтижелі екеніне тоқталды. Биылдың 10 айындағы даму жағдайы 2020 жылдың есептік мерзімімен салыстыра пысықталды. Жекелей тоқталсақ, өнеркәсіптегі өнім көлемі 495 миллиард 816 миллион теңгені құрап, өткен жылға қарағанда 137,3% орындалған. Осы межемен есептей келе жылдық жоспар қазан айы қорытындысымен 99% межелеп қалған. Өңдеу өнеркәсібі бизнес субъектілерінің өнімділігі бойынша да көрсеткіш көлемді. Ірі және орта кәсіпорындар бойынша өнім көлемі 353 миллиард 140 миллион теңгені, немесе 2020 жылғы деңгейге қарағанда 152,9% құрады. Есепті кезеңде инвестициялар көлемі 153 миллиард 900 миллион теңге сомасын құрады. Бұл жоспарланған көрсеткіштен 18%-ға жоғары болып саналады. Қаңтар-қазан айларында ауыл шаруашылық өнімінің жалпы көлемі 12 миллиард 500 миллион теңгені құраған. Бұл межені өткен жыл деңгейімен салыстыра қарасақ 115%-ға өсім бар дейді. Қарағанды қаласында құрылыс саласы да биыл пәрменді даму үстінде. Осы жылы 264,6 шаршы метр баспана пайдалануға берілген. Үй көлемі өткен жылдың есептік мерзіміне қарағанда биыл 113,7%-ға жоғары. Әрі бюджет шеңберіндегі құрылыстан тыс жеке инвестиция қаржысына салынған құрылыстар. Бұл ретте тұрғызылған үйден бөлек, яғни ірі өнеркәсіп, шағын орта бизнес нысан ғимараты салынып қатарға қосылған. Есепті кезеңде құрылыс жұмыстарының көлемі 117 миллиард теңгені құрады, және өткен жылдың деңгейіне қарағанда 172,4% құрап отыр. Нақты көлем индексі 173,8%. Бүгінгі күні жылдық жоспар 11,7%-ға артығымен орындалды. Қарағандыда шағын және орта бизнес субъектілері де топтан қалмапты. 44,235 бизнес өкілдері осы бағытта іскерлігін ілгерілетіп, былтырға қарағанда кәсіпкерлер қатары толығыпты. Алқалы жиында қала әкімі инвестициялар көлемінің жылдық жоспары мен жыл аяғына дейін қандай қосымша жобалар жүзеге асатынын сұрады. Білгенімізде инвестиция көлемі былтырмен салыстырғанда 112%-ға өскен, және жыл соңына дейін Қарағандыда бірқатар ірі сауда кешендері, атап айтсақ логистикалық кешен, супермаркет және технодом ашылғалы отыр. Тағы да ірі жобалар бар. Оның ішінде мынау жарықтың столбы для оцинкования. Этот проект очень важный. Өте керек проект. Өйткені Қазақстан бойынша жұмыс істеп жатыр. Олар даже Қырғызстанға, Ресейге жіберіп жатыр. Осының бәрін біз өзімізге ашуымыз керек. Ол өзі предприниматель келді. Бүкіл қолдау жұмыс жасап жатыр. Қала әкімі өз сөзінде малайзиялық кәсіпкер жылыжайға қатысты жоба аясында 18 гектар жерді сұрап отырғанын, жерге қатысты мәселені енді жерді балансын алған қорғаныс министрлігімен шешіп, участікті қала иелігіне өткізіп, осылайша экономикалық айналымға түсіру керектігін жауапты бөлім басшыларына жүктеді. Сондай-ақ шенеуніктерге қаланың әлеуметтік экономикалық дамудың негізгі көрсеткіштерін орындау ісін ерекше бақылауға алу тапсырылды. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.